Но очень важно жить в гармонии. Үндестікті өмір сүру маңызды. Өз ойыңмен, ісіңмен, ұятыңмен. Жақсы адам болу, ол сырт қайнан сияқты нәрсе емес. Біреуге ұнау үшін, табысты болу үшін, не өзгелер сені қабылдау үшін жасалған. Жоқ, адам жанның үндестігі әрекет ету үшін жаңа жобаларды жасау, өзгелердің көзіне тура қарай алу, жасағаның үшін ұялмау үшін қажет. Біз арымызбен келісімде өмір сүреміз. Ойландыңыз ба? Адам бір шағында жанның тыныштығын іздей бастайды. Өмірдің фальсафасын қазып, рухани азық берер дүниелерге жақындайды. Салихиддин Айтбаев, я купил это на кресте с пудой. А вот это работа, это... Я жастықта адамға ақшамен мәнсап жанның ләззатын берсе, есейе келе оның бәрі қуыс дүниеге айналады. Мүлдем қызықсыз болады емес, санасына тоқи алған адамның болмысы өзгереді екен. Находимся на стройке одного из самых больших заводов в Казахстане автомобильных. Его площадь 200 тысяч квадратных метров. Вот то, что вы видите вдалеке, красные металлоконструкции, это еще не конец завода, это где-то 60% этого завода. Завод уникален тем, что здесь три бренда. Нұрлан Смағұлов көпке танымал кәсіпкер. Еліміздегі бірқатар ойын-сауық орталықтары мен көлік компанияларының иесі. Әрі меценат. Үш көш басшысы Чеви кәсіптің 3 күннен астам автокөлік шығарды. Аш көз болма, жомарт бол деген нақыл шыны керек. Бұл менің емес, анамның сөзі болар. Ол бар болса, өзгелерге бөліп беруге, айналаңа жәрдем беруге үйретті. Көп ата-ананың айтары да осы шығар. Сен берсең, ол саған міндетті түрде қайтады. Менің есеп қисабымнан туған ой емес. Біреуге бірдеңе берсең, содан үлкен ләззат, қуат аласың. Өмірлік идеяңның, қызметіңнің қорытындысы іспетті сияқты болады. Басқа игі істерге бастамашы рух беретіндей. Тірлікте жасап жатқаныңның барлығы босқа емес екені. Алған қыруар несиелерің мен нар тәуекелге барған қадамдарың, сон ойлап өткізген ұйқысыз түндерің жайдан жай өтпегенін түсінесіз. Өйткені сол жұмысының нәтижесінде нақты адамдар шапағатын көріп отыр. Алматыдағы денсаулығында ақауы бар балаларға арналған мектеп-интернат. Мемлекет тарапынан қаржыландыратын мекеме. Тек қалталы азаматтар қол ұшын созып жатса, кемдік болмас. Мектеп-интернатымыз бар. 2004 жылдан бері сол мектеп-интернатқа көптеген материалды жағынан көмек көрсетіп жатыр. Біз ол компьютердан бастап, жаңағындай жабдықтау өздерінің специфический оборудование деген болады ғой. Сондай құралдарды қамтамасыз етіп, және де басқа да ойын сауық кештері өтіп жатады. Сонда біз 2004 жылдан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Және де мүмкіндігі шектеулі қоғамдармен де жұмыс істеп жатырмыз. Біздің мектебімізде көптеген спорт үйірмелері бар. Ол футбол, стел теннисі, шахмат, жүзу және тоғызқұмалақ, және емдік дене шынықтыру. Біз олармен қатысуды ұнатамыз. Мен осы жүзумен, футбол, шахматқа қатысам. Біз спорттан көрек, сабақты да жақсы оқимыз. Мектеп-интернат деген атауы болмаса, білім беру мекемесі балалардың жетілуіне, жаттығуына, өнердің қайнарында сусындауына икемделген жер. Жеткіншектер емін-еркін қымсынбай жүріп тұруы қажет деген түсініктен жасалған игі бастама екен. Ол өзі аяқ астынан басталды. Интернат директоры маған «Бізге келіңізші» деп өтініш жасапты. Бардық, кіммен кездесетінімізді білмейміз. Осы балаларды көргенімде өте талантты, көздерінде оты бар. Бұл балалардың көбі арбада отырғандарына, не балдақтың көмегімен қозғалатындарына қарамастан, олардың көздерінде сәуле бар, өмірге деген құштарлық бар. Оның жанында сәл қиындық түссе, өмірден түңілі бастайтын сау адамдар, үлкені болсын, кішісі болсын, солардан үлгі алу керек.
Сол бір жылы кездесу екі арада сыйластық пен сенімнің отын тұтатқандай. Содан берді міне 20 жыл өтті. Түркия мемлекетіне барғанбыз, айым екеміз бірге. Қандай еді? Ол жерде ма Санта Люсия. Екінші орнын алдым, айым үшінші орнын алдым. Бізге Турция мемлекетіне баруға билет сыйлап берді. Біз 2022 жылы маусымда бардық. Ол кезде кәдімгі балалармен жарыстық. Жарыстық дегенде өнерімізді көрсеттік. Түркияға сапар әсерлі болды. Өте керемет отельде орналастық. Мен ол отельдің атын білмеймін өкінішке орай. Білсем айтатын едім негізінде. Біз ең бірінші барғанда ол кісілер Турцияда жүргенде сатушылардың қандай ашық жарқын екен көрдім. Адамдар өте ашық жарқын. Нұрлан ағамен Медеуге бардық біз бір ретте. И сол кезде вело жарысқа бардық. И сол кезде жарысқа қатысушыларға киізден тоқылған алма сондай сыйға тартқан болатынбыз. Сол арқылы Нұрлан ағамен таныстық. Нұрлан ағам мінезі жалпы мейірімді сондай адам ғой. Балаларға деген көңілі ашық сондай. Нұрлан ағаймен бір жыл бұрын шахматтан жарыс болған, сол жерде қатысқанмын. Сол кезде ойнап көресің ба деді. Мен жарайды деп ойнадым. Ұтып алдым. Жанның жарасын жазар, мүжілгенді демер, бір қасиет болса ол жақсылық атауы. Ал жақсы дүние көрмекке керек. Жағдайы төмен ұйымдар болсын, жаңағында жеке басты тұлғалар болсын, олардан біз тыс емеспіз. Біз олармен біргеміз. Әрине бәріне көмектесу ол мүмкін емес. Ал бірақ қолымыздан келгенше жоспар бойынша біз соны жаңағындай мақтану үшін емес, оны біреуге жаңағындай бір біз осындай бір керемет шаралар жасап жатырмыз деген баға алу үшін емес, біз өзіміздің жауапкершілігімізді, әлеуметтік жауапкершілігімізді және де қоғам алдымыздағы парызымызды өтеп жатқанымызды және өзіңіз айтпақшы жаңағындай ол үлгі болсын, жақсы түрде үлгі болсын. Смағұлов қоры қаржыландырып отырған тағы бір жоба. СОС Киндердорф деп аталады. Балалар үйінен түлеп ұшқан жеткіншектерге 2021 жылдан бері пана болып отырған мекен. 16 мен 18 жас аралығындағы 10 ұл бала мен 10 қыз бала үшін Смағұлов қоры 2 пәтер сатып алып берген. Мен бұған дейін СОС балалар ауылы деген жерде болдым. 2020 жылы тамызда студент ретінде өмірімнің басқа белесіне көтерілген сияқты ересектер үйіне түстім. Бізде солай деп аталады. Бұл жерде біз өзімізбен өзіміз. Үлкендер болашақ мамандығыңды қалай таңдау керек, не болмаса өзіңді қалай дамыту керек деген сияқты күрделі сұрақтарға тап болсақ қана араласады. Смағұлов қоры бізге үлкен өмірге тезірек бейімделіп, аяққа нықтыруымызға көмектесіп жатыр. Мамандығымыз бойынша тәжірибеден өтуге қажет болғанда жұмыс та тауып береді. Ештеңеден мұқтаждық көрмей, аяғымызға тұрып кетуімізді ойлайды. Қос Александр бүгінде жігіт болып есейіп қалған. Ақшаның оңайлықпен табылмайтынын біледі. Екеуде Смағұлов Мырзаның компаниясында жаз айларында жұмыс істеген. Білгендері жақсы, табыс тапқандары тіптен жақсы. Үлкен өмірге қадам басқандары. Болашағын елестете алмай, жігерсіз өсет көбі. Осылай, қылмыс пен есірткінің елегінде кетіп, көбі жаман жолға түсіп кетеді. Ал осылай қолдау көрсетілсе, өзіңе сене бастайсың, жігерлене бастайсың. Сәйкесінше, алдыңа қойған мақсатыңа да жетуге мүмкіндік туады.
Первый мой летний практика был это в компании. Менің бірінші жазғы тәжірибеден өту мүмкіндігім Астана Моторс премиум компаниясында автокөліктерді сату менеджері болды. Ұнады. Осы уақыт аралығында көп нәрсе біліп қалдым. Бастысы, адамдармен кіммен қалай сөйлесу керектігін үйрендім. Коммуникация с людьми. Балтики и наши казахстанские будут. Қазақстандық кураторлар да болады. Біз бұл жерде өте қызық команда жинап жатырмыз. Мына түс бұл мұражайда 150-200 жыл шамасында өзгермейді. Для меня это очень важно. Мен үшін бұл өте маңызды. Өмірімнің мәні де сол дереді. Өзімнен кейін құнды дүние қалдырғым келеді. Сауда орталықтары, автозауыттар, не өзге кәсіпорындар болсын, өкінішке қарай олар уақытша. Эволюцияның қадамы жылдам. Олардың ғұмырының ұзақтығы әрекетсе 20-30-40 жыл шығар. Ал мұражайдың ғұмыры 100 жыл. Алматыда сондай өнер ордасының болғаны мен үшін маңызды. Ол жартылай жеке, жартылай мемлекеттік, әріптестік негізіндегі дүние болама жоқ, түгел мемлекеттің еншісіндегі мұражай болама, ол жағын әлі білмеймін. Бір анығы, Қазақстан халқына тиесілі болу қажет. Өйткені, мен осы елде тудым, осы елде ер жетіп өстім. Мен осы қалаға, елге, халыққа қарыздармын деп білемін. Тағы да бір ірі жоба Art Museum Алматы мұражайы. 8900 шаршы метр жерде жайғасатын, оның екіден біріндейінде экспозициялық аймақ орналасатын нысанның бүгінде құрылысы жүріп жатыр. Бірнеше көрме залынан тұратын, ең үлкені биіктігі 12 метр, ал аумағы 1000 шаршы метрге дейін баратын ордалы орынның Қазақстанда теңдесі болмас. Асқар Есенбаев біздің замандасымыз. Мына жерде мәселен ол Нұх пайғамбардың заманауи үлгідегі кемесін бейнелеген. Қазіргі өнер дегенде біз соңғы 70 жылда туған өнер туындыларын айтамыз. Бітімі бөлек, өнер ордасының құрылысына түрткі болған Нұрлан Смағұловтың әр әдеміге деген құштарлығы. Өнер сүйгіштігі 30 жылдан бері келе жатқан жан ләззатын беретін хоббиі болса, жиналған картина мен мүсін саны да біршама екен. Ал мұражай ашу идеясы Нью-Йорктегі адамның қарасы қалың жүретін Соломон Гуггенхеймнің музейі Абу-Дабидегі Луврды көргеннен кейін соң келген. Сіз өзіңіз енді байқаған шығарсыз, біздің жаңадан салынып жатқан мұражайымыздың пішіні де ерекше. Мына дәстүрлі түрде салынған ғимарат емес, төрт бұрышты я болмаса дөңгелек. Онда емес, бұның сыртқы пішіні, сыртқы сәулетінің өзі бір ерекше. Оның ортасында жаңағындай күннің сәулесі өзі түсіп тұратындай аллеясы бар. Және де соның өзі, ғимараттың өзі бір ерекше әсер етеді деп оны сөйтіп есептейміз. Ал енді қол жетімділігі әрине ол бүкіл қазақстандықтар үшін де және де біздің осы Қазақстанға келуші қонақтарымыз үшін қол жетімді дүние болады. Мұражайда заманауи өнер туындылары, яке соңғы 50-70 жылда жазылған картиналар мен жазылған мүсіндер қойылады. Нұрлан Смағұлов осылайша Алматыны Францияның Лувры мен Мәскеудің Третьяков галереясы сияқты өнер сүйер қауым арнайы іздеп келетін биікке көтермек. Меценаттың шығарға жасаған тағы да бір сыйлығы Алматыға еңбегі сіңген танымал азаматтардың мүсіндері қойылып жатыр. Шәкен Айманов, Герл Бельгер, Бибігүл Төлегенова. Бибігүл Ахметқызы меніңше Қазақстанымыздың көзі тірісінде аңызға айналған классика. Маған ой келді. Адамның барында неге мүсін жасатпасқа деген. Оған қоса, біздің мүсіндер жиынтығындағы жалғыз әйел адам. Сөйтіп ол өзім мүсінде болатын көйлегін, аяқ киімін, әшекей бұйымдарын шашының пішініне дейін таңдады. Меніңше бұның тарихы мүлдем бөлек. Мен жұмыс деп келем, кеше ақым түнде сағат бірде жылайым сонда айтады. Аяғына айтып отырады, қолымнан сүйеді. Мама, мен саған бәрін қайтарам. Тек қана мені өсір, жеткіз, мен жетім қалмайын. Әкем жоқ, сен келім сенсің дейді.
сондықтан Құдайдың өзі берген шығар. Менің көз жасым, өзінің тәрбиесі, жолдастары жақсы болды. Еңбекті кішкентей бастан бастап бақылау біледі. Сондықтан айтуын біледі. Біледі, это труд, это твоя жизнь. Сондықтан балам солай өсті. Сендер өздерің бір, сен бе сендер өздерің біріндер. Құдай берген бала. Құдай көз тимесін деп қорқам. Мешітке барғанда садақа берем айтам. Көзден аулақ, сөзден аулақ. Қолашық адамның жанында жайсаң болады. Рас, көп дүние тірліктен ниетке беріледі. Әлбетте, ұрлық қарлықпен жым құрумен мал жинауға болар тек оның қайырын айтып. Мен балам айтады, бір қолмен аласың, бір қолмен бересің. Құдайдың өзі сенің мұна ниетіңе, неңе, жасыңа да жылайтын. Так ему тяжело, мама, так ему тяжело, да. Отдай. Наша мына бастық қып істегенде, мама, мен водителі. Я говорю, водителем ты сам себе рубашку купил, вот ты сидишь, а он какой, он не может, у него нет состояния. Киндер соларда, сонда сен адам боласың. Бүкіл ана нелерді, водительдерді киндіріп, бәрін салып, потом уже өзін алады. Сонда, ты говорю, чувствуешь себя хорошо, он говорит, чувствую, потому что олар адамдар. Уважать надо, да. Это только начало пути. Мы хотим за 3 года, чтобы Казахстан был штамм. Балаларымның тәрбиесі, шынымды айтсам, осы уақытқа дейін олар үшін ұялып көргенім жоқ. Оларға мұражай салам, картиналардың жинағын сол жерге өткізем дегенде, олар мені қолдады. Бұл көп нәрседен хабар береді. Жалпы балаларыма бұрындары айтқам, менің дүниемнен оларға көп мұра қалмайтыны. Өйткені идея көп. Идея. А вот он я. Он вершина Чуладзе. Вот вершина Чуладзе. Он Анапурна. Ой, Амандаблан. Амандаблан.